Қостанайда бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі өтті. Бұл жолғы шара жоғары оқу орны мен колледж студенттеріне арнап ұйымдастырылды. Жүзден аса кәсіп орын және мемлекеттік мекеме білікті де білімді мамандарды қызметке қабылдады. Жастар сарайындағы жәрмеңкеге биыл оқу бітіретін мыңдаған студент келді. Солардың бірі Дархан Зәйіт. Болашақ мұғалімнің арманы мамандығына сай жұмыс табу. Сол себепті шарадан күтері көп. Мен ауылда жұмыс істеп жатырмын, өйткені маған үй береді, істемақы береді. Былай қазір қарап жатырмын. Өз кезегінде жұмыс берушілер қызмет іздегенге жайлы жағдай ұсынуға дайын. Әсіресе ауылды таңдағандар ұтылмайды. Біздегі жұмыскерлер бәрі қартайып қалды. Бізге жас жұмыскерлер керек. Үй береміз, жалақысы енді ең аз дегенде 200, былай 300-400 мың ай сайын уақытымен төлейміз. Биылғы жәрмеңкеде түрлі мамандықты қамтыған 3200 бос жұмыс орны ұсынылды. Біздің ойымызша бұл алаң арқылы енді кем дегенде бір 20-30% бос орындарды қамтимыз. Инженерлік мамандықтар, құрылыс саласындағы мамандықтар, механизаторлар жетіспей жатыр. Жүйелі түрде ол өңіріміздің енді білім беру саласында, денсаулық саласындағы тапшылықтарымыз бар. Жалпы аймақта жас мамандарды сан салада қолдау дұрыс жолға қойылған. Биыл кәсіп ашуды қалағандар 200-ден астам грантқа қол жеткізеді. Жастар бастамасы бағытында 180 жоба жүзеге асырылады. Бұған жергілікті қазынадан 900 миллион теңге қарастырылады. Несие 2.5% мөлшерлемемен беріледі. Одан қалды жастардың тұрғын үй мәселесін шешуге 2 миллиардтан астам теңге бөлінеді. Облыс бойынша бос жұмыс орындар жәрмеңкесі әр 3 ай сайын өтеді. Жыл соңына дейін осындай шаралар арқылы 42 мың адамға жұмыс табу жоспарланған. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24.